Ел ішінде фейк ақпараттардың таралуына Храпунов пен Әблязов кінәлі. Депутат Жанарбек Әшімжанның айтуынша, желіде ескен жалған ақпараттардың артында реваншистік топтар тұр. Олар халықты арандату мақсатында түрлі пабликтер мен блогерлерді пайдаланып, сырттан қаржыландырып отыр. Сондықтан әлеуметтік желіде миллиондаған оқырманы бар азаматтардың жауапкершілігін күшейтуді ұсынды. Мәжілісменнің пайымынша, блогерлердің әр іс-әрекетіне ашық түрде құқықтық баға берілуі тиіс. Негізінен жалған ақпараттар ең алдымен түбі күмәнді ресурстарда пайда болады. Олар негізінен Қазақстаннан тыс жерлерде орналасқан. Іле-шала фейктер барлық ақпараттық пабликтерде және блогерлер мен анонимді телеграм арналарда арқылы жаңа медиада көрсетіледі. Мұндай жобалардың артында Храпунов, Әблязов секілді мысық тілеулер кешегі қаңтар қасіретінде халықтың қалқасында тұрып тәуелсіздіктің тамырына тас атқан ниеті бұзық реваншистік топтардың тұрғаны анық. Депутат сөзден сүрініп, желіде күлкіге айналған шенеуніктерге де алаңдаушылық білдірді. Ақ жағалылардың аңдамай сөйлеп, ел алдында сүйкімінің кетуіне тілшілердің ақпараттық шекараны сақтамау себеп дейді. Сондықтан экс-журналист бақ жұмысын кәсіби ұйымдастыруға биліктің араласуын ұсынып отыр.